Тараз қаласындағы қоғамдық көлік мәселесін шешу үшін 200 автобус қажет. Бұл проблеманы жою мақсатында арнайы жол картасы әзірленген. Бүгін облыс әкімі Нұржан Нұржігітов 23 жаңа автобустың кілтін табыстады. Сондай-ақ Жасыл ел Тараз мекемесінде де жаңа техникаларды беру рәсімі өтті. Атап айтсақ, қала аумағындағы қоғамдық көлік қызметінің сапасын арттыру тұрғындарға қолайлы орта қалыптастыру мақсатында нөмір 1-ші Тараз автобус паркіне 21-лік жонг тонг маркалы автобустар жеткізілген. Ұзындығы 8,5 метрді, жалпы сиымдылығы кемінде 55 адамды құрайтын бұл көліктер нөмір 11, 46, 28, 55 маршрут бағыттарында қызмет көрсетеді. Жаңа автобус алдым, құдай қаласа. Кондер істейді, кондер бар. Жалпы ыңғайлы. Сонымен қатар Әулета Транспас компаниясы тарапынан алынған 3 бірлік үлкен сиымдылығы жонг тонг маркалы автобустар нөмір 19 бағытқа қосымша қызмет көрсетеді деп көзделуде. Аталған бағыттағы көліктер саны 13 бірліктен 16 бірлікке артып, жүру жиілігі 14 минуттан 10 минутқа қысқармақ. Биыл осы қалалық бюджетке 2 миллиард 200 қаражат бөлдік. Біздің есебіміз бойынша сол 100 жолында жаңа автобусқа жету керек бір жылдың ішінде. Одан бөлек, мынау жанар жағармай қымбаттағанына байланысты. Осы өткен аптада менде кәсіпкерлер болды. Өзіміздің мына Төлеби бойындағы көшеде метан. Сол немене жанар жағармай қою бекет метанмен жасаймыз деген. Қазір енді құрылыс жұмыстары басталды. Ал жасыл елге берілген жаңа техникалардың қатарында қалалық жолдарды күтіп ұстау және жүк тасымалдау үшін жыл бойы пайдалануға арналған 5 бірлік аралас жол машинасы, бір бірлік қалдықтарды механикаландырылған түйеуге арналған бүйірлік түйегіші, қоқыс тасушы машинасы және КамАЗ 65-115 шассиіндегі кран манипулятор бар. Тіршілігін қамтамасыз ету үшін өздеріңіз білесіздер, қалада жасыл ел мемлекеттік кәсіпорны бар. Бүгінгі таңда ол жерде 700-ден астам жұмыс жасап жатыр. Бұлардың негізгі міндеті қаланың көгалдандыру, тазалығын қамтамасыз ету. Бұл жердегі мақсатымыз қандай? Осы жұмысшыларға жаңа техника мен жаңа құралдарды алып беру. Жолаушылар көлігі тасымалын жандандыру, жетілдіру және де тұрғындарды жолаушы көлігімен толық қамтамасыз ету мақсатында 2023-25 жылдарға арналған іс-шаралар жоспары әзірленген. Соған сәйкес жыл сайын қалаға 70 жаңа автобус жеткізу жоспарлануда. Осылайша аталған мәселе бүгінде оң шешімін тауып келеді. Мінекей өзіңіз көріп тұрғандай осы жаңа автобустар енді қала тұрғындарына, қала көшелерінде қызмет көрсетпек. Яғни әлеуметтік желіде тұрғындардан осы қоғамдық көліктерге байланысты көптеген өтініш тілектер келіп түсіп жатады. Мінекей сол олқылықтардың орны енді осы жаңа автобустармен толықтырылмақ. Шерхан Мұратбекұлы, Ғалымжан Есенбаев, Айқын Ақпарат.